Нанотехнология 45 пәні бойынша 14-ші дәріс тақырыбы микроэлектромеханикалық жүйелер. Микрожүйелік техника аз уақыттың ішінде 20-ші ғасырдың жоғары және сынды технологияларының біріне айнала бастады. Автономды микрожүйелер соның ішінде микророботтар, өнеркәсіпте, медицинада, денсаулық сақтау және экология саласында кең қолданыла бастады. Микрожүйелер аумағындағы терминология әлі дамы қойған жоқ. Бірақ кең қолданып жүрген термин микроэлектромеханикалық жүйе МЭМШ, одан соң микрооптикалы механикалық жүйе МОМШ және микрохимиялы электромеханикалық жүйе МХМШ терминдері пайда болды. Микрожүйе бұл сезгіштік, есептегіш және өндіргіштік функцияға ие өте кішірейтілген жүйе. Сезгіштік сенсорлы функция қоршаған ортадағы химиялық және биологиялық концентрацияны анықтай білу қабілетіне ие. Есептегіш функция дегеніміз бұл микрожүйе есептегіші бар процессорына ие. Өндіргіш функция микрожүйе микроскопиялық реттегіш механизмнен жасақталған дегенді білдіреді. Микрожүйеде әдетте екі немесе одан да көп құрылғылар комбинациясы қолданылады. МЭМШ бұл интегралданған микроқұрылғылар немесе жүйелер. Сонымен қазіргі заманғы интегралды сызбасы технологиясы МЭМШ технологиясымен тығыз байланыста. Алайда бұл саладағы ғылыми ойларды жүзеге асыру үшін бұл салаға физиканың, химияның және биологияның басқа да жетістіктерін интегралдау керек. Микрожүйелік техниканың барлық элементтерін жасайтын технология жоқ, сондықтан түрлі технологиялық әдістердің жиынтығын пайдалануға тура келеді. МЭМШ-ның жасақтауда жоғары жетістіктерге жету үшін нанотехнология жетістіктерін кең қолдану керек. Микроэлектромеханикалық жүйе, яғни бұнда ол электроника және микромеханика бірігіп осындай жүйе жасалынады. Микроэлектромеханикалық жүйелердің даму тарихы. 1958 жылы интегралды схемалардың алғашқы үлгілері жасалынды. 1960 жылы интегралды схемалардың шағын серімен шығарылды. 1974 жылы кремний негізіндегі тензо бергіштердің өндірісі ашылды. 1982 жылы микроөңдеу, микромешининг ұғымы механикалық жүйешіктерді, диафрагмалар мен микроарқалықтарды жасау процестерін сипаттауға қолданылды. 1986 жылы Америка Құрама Штаттарының қорғаныс министрлігінің есебінде микроэлектромеханика жүйелер ұғымы алғашқы рет пайдаланды. Микроэлектромеханика жүйелердің жасау тәсілдері ол көлемдік микроөңдеу, балк микромешининг және де беттік микроөңдеу, surface micromachining. Көлемдік микроөңдеу ол субтрактивті әдіске жатады, яғни бүтіннен артығын алып тастау, мүсіндік бейне жасағандай. Яғни бұл әдіс жоғардан төменге қарай деген технология жатады. Ал беттік микроөңдеу, surface micromachining, онда аддитивті әдіс. Ұсақ бөліктерден бүтін затты құрастыру, үй салғандай болады, яғни мұнда төменнен жоғарыға технологиясы деген айтуға болады. Микроэлектромеханикалық жүйелердің жасау тәсілдері. Мұнда бергіштер, оның ішінде акселерометрлер, гироскоптар, магнитометрлер, қысым бергіштері, шығын бергіш, өлшегіштері. Және де атқарушы механизмдер, актуаторлар. Мұнда микроқозғалғыштар, микроқармауыштар, микроайналар. Микроэлектромеханикалық жүйелердің пайдалану салалары жоғары жиілікті электроникаға арналған микроэлектромеханикалық жүйелердің компоненттері, инерция күштері негізіндегі бергіштер, акустикалық және ультрадыбыстық микроэлектромеханикалық жүйелер, қысым бергіштері, оптикалық микроэлектромеханикалық жүйелері, микроманипуляторлар. На суретте микроэлектромеханикалық жүйелердің өлшемдері көрсетілген. 19-шы ғасырдың гироскопы, заманауи гироскоп салыстырмалы түрде. Және де мына микроайналар матрицасының ішінде құмырсқаның аяғы көрсетілген.
микроэлектромеханик жүрөт өндүрүүгө арналган материалдар, онун ичинде биринчи эң басты кремний. Кремний заманауи әлемде электроника пайдаланылган чыгарылатын интегралдык схемалардын көбүсүндө колдонулатын материал болуп табылат. Кең таралуу, арзан жогору сапалуу материалдын кол жетерлиги жана электрондук схемаларда колдонууна тийимдүүлүгү микроэлектромеханик жүйөлөр жасоо кезинде кремнийдин пайдаланылууна келди. Басқа материалдарға қарағанда, кремнийдің физикалық қасиеттерінде маңызды артықшылықтары бар. Кремний монокристаллы Гук заңына толығымен бағынады. Деформация кезінде онда гистерез байқалмайды. Нәтижесінде деформация энергиясы шашырамайды деуге болады. Кремний өте төмен қажуға ие болғандықтан, миллиардтан триллиондаған циклмен қирамай жұмыс істей береді. Кремний негізінде микроэлектромеханика жүйелер құрылғыларын алу негізгі әдістері. Материалдың қабаттарын тұндыру, қажетті пішінді алу үшін фотолитография және уландыру көмегімен осы қабаттарды құрылымдылау. Тағы да қолданылатын материал бұл полимерлер. Кремний өнеркәсіптің өнімдеріне жан-жақтан сұраныста, электрондық өнеркәсіп қамтамасыз етуіне қарамастан, кристалды кремний өндіріске күрделі және қымбаттау материал болып табылады. Екінші жағынан полимерлерден үлкен мөлшерде түрлі сипаттамаларына ие материалдар шығаруға болады. Полимерлерден микроэлектромеханик жүйелер құрылғыларды келесі процестер көмегімен жасауға болады. Құйма қорымалау, қалыптау, стереолитография. Олардың микрофлюидті құрылғылар, мысалы, бір рет пайдаланатын қанның талдау картриджері жасау кезінде қолдануын ерекше айтып кету керек. Микроэлектроник механик жүйелерді қолдану салалары. Объектілердің параметрлерін анықтауға, микроакселерометрлер, микрогироскоптар. Газдар мен сұйықтардың қысымы, шығыны мен құрамының, соққылар мен вибрациялардың сенсорлары негізінде ақпаратты жинауға және талдауға қолдану. Микроактуаторларды, микроқозғалтқыштар, микросорғыштар жасауға, микроталдау жүйелерді құрастыруға қолданылады. Қазіргі таңда микроэлектромеханика жүйелер негізінде жасайтын 3000-нан астам интегралды бергіштер өндіріледі. Олардың шағын өлшемдері, қолданудың кең аймағы, жоғары сенімділігі, қолжетімді бағасы механикалық сағаттарға және адамның импланттарында қолдануға мүмкіндік береді. Микроэлектромеханика жүйелердің көбісінде кремний технологиясын қолданумен механикалық және электрондық бөліктерінің толық технологиялық үйлесімділігі алынды. Созу кезінде беріктіктің жоғары шегі, жоғары қажу беріктігі, болаттың параметрлеріне жақын жоғары юнг модулі, беріктік пен салмақтың қатынасы, қаттылығы, пластикалы деформация, жоғары кедерісі. Олардың бәрі осы қазіргі заманғы қолданылатын микроэлектромеханика жүйелерде бар. Айтып кеткендей, микроэлектромеханика жүйелерде электр энергиясын механикалық энергия айналдыратын жұмыс істегіш механизм қосу керек. Қазіргі уақытта мембраның жұмыс істегіш механизм ретінде мембраны қолданылып келеді. Мембраның бүгілуі электростатикалық немесе пьезоэлектрлік күшпен реттеледі. Қазіргі таңда кремний монокристалдарының мембраны жасау алға басып келеді. Соның ішінде Ресейдегі мемлекеттік ғылыми орталығында зерттелу жүргізілуде. Суретте мембраның күштік элементі бар микросорғыштың сызбасы көрсетілген. Мұндай сорғыш 4 кремний кристалынан жасалынады. Әрбір кристалда керекті элементтер орындалады және одан кейін бір-біріне жабыстырылады. Бірінші қабатта мембраның қарсы электроды бар. Екінші қабат кремнийдің жұмысшы мембранасын құрайды. Мембраның беткі қабаты металмен қапталған. Барлығы бірігіп олар блоктың электр жетегін құрайды, бірақ бір-бірінен электр оқшаланған. Үшінші және төртінші қабаттар бірігіп клапандық блокты құрайды. Көміртек нанотүсі негізінде микроэлектромеханикалық жүйелерінің күштік элементтері. Жақында қос қабат көміртек нанотүсілерін қолдану ұсынылған, яғни нано-болт және нано-гайка құрылған. Мұндай жұп микроэлектромеханикалық жүйені қозғалысқа келтіретін нано құрылғыда қолдануға болады. Бұның жұмыс істеу принципі юланың айналуына ұқсас. Төменде суретте осы құрылғының принциптік сызбасы көрсетілген.
Бұл суреттегі наномотордың статоры қозғалмайтындай етіп бекітілген. Келесі екі қабат ротор болып келеді. Статор мен ротор бірге айналу наноподшипнигін құрайды. Қабаттардың шетіндегі зарядтар химиялық абсорция кезінде алыну мүмкін және наномоторды электрик өріс арқылы басқаруға көмектеседі. Статор, ротор, нанобұрандама, наносомын. Мына суретте қос қабатты көміртек нанотүшенің ішкі құрылысын көруге болады. Ол тербелуі мүмкін, сондықтан сырт бет бекітілген. Ішкі құрылыс қосымша өңделеді. Бір шетінде сутегінің оң иондары, ал екінші шетінде фтордың теріс иондары абсорбцияланады. Келесі слайдта ұсынылатын әдебиеттер тізімі. Келесі слайд студенттерге қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ. Микрожүйенің функциялары қандай? Екінші сұрақ. Микрожүйелік техниканың барлық элементтерін бір технология қолданып жасауға болады ма? Үшінші. Микроэлектромеханика жүйедегі мембраның бүгілуі қалай жүзеге асырылады? Төртінші сұрақ. Диафрагмалық микросорғыштың құрылымы қандай? Бесінші. Қос қабатты көміртек нанотүшелер жүйесінің қолданылуы. Тыңдағандарыңызға рахмет.